Армысыздар қазақ елі, қазіргі орындалатын ән Мәди Бәпиұлының қаракесек әні. Мәди Бәпиұлы 1880 жылы қазіргі Қарағанды облысы Қарқаралы ауданында дүниеге келген. Жас кезінен ғана айтып, домбыра тартып аты шыққан. Алғашқы өлеңдерінің тақырыбы туған жер, кең дала жайында болған. Әнші Ақан Сері, Біржан Сал, Балуан Шолақ, Үкілі Ыбырай сияқты саңлақтармен кездесіп, өнеге тәлім алады. Сол кездегі үстем тап өкілдерінің ұры деген жалған жаласымен абақтыға қамалады. Қамауда елін, жерін сағынып әділетсіз заманға налыған Мәди өзінің атақты қаракесек әнін шығарады. 1915 жылы түрмеден қашып шығып, елін, жерін сағынып шіркінай әнін жазады. Композитордың халық арасына кең тараған атақты Мәди әні кеңестік кезеңмен байланыстырылады. Атақты әнші композитор өз шығармаларында бостандықты, ұлттық салт-дәстүрді әнге қосады. Қаракесек әнінің шығу тарихы Мәди Бәпиұлының бастан өткен ауыр қиын шақтарда шыққан әндерінің бірі. Әннің мәтінінде айтқандай, Мәдидің қараөткелге өтіп кетуі, сол қараөткелде жатып қатты науқастанып жанына батқан мұң қайғыны осы қаракесек әніне сыйдырып соны ішіндегі зарды жеткізуі. Сондықтан да осы қаракесек әнінде Мәди Бәпиұлының сол шақта қиын кезеңдер айтылады. Қабыл алыңыздар. Ау, әрі дәді мау,
дада иде май, әри дада иде, әри дада иде.